6-ші дәріз. Су транспортының пайда болуы және дамуы. Теңіз көлігі, материалды өндірістің көліктік сфера түрі, жүктерді және жолаушыларды, кемелермен тасымалдауды жүзеге асырады. Теңіз көлігі, шетелдермен ішкі тасымалдарды кеңейту үшін кеңінен қолданылады. Теңіз көлігі ішкі және әсіресе ішкі сауда тасымалдауына маңызды рөл атқарады. Оның еншісіне 80%-дан астамы халықаралық жүк айналымы кіреді. Теңіз көлігі кемелері жолаушы, құрғақ жүктік, құйылған және қызметтік қосымша болып бөлінеді. 60-шы жылдары ішкі теңіз көлігі ішінде универсалды және мамандандырылған деп бөлінетін құрғақ жүкті кемелердің жаңа түрі пайда болды. Тасымалдаудың жоғарғы эффектілігі үшін контейнеровоздық, лихтеровоздық, баржы, буксирлік және тағы басқалары қолданылды. Сондай-ақ теңіз көлігіне кеме қозғалысын қамтамасыз етумен байланысты буксирлік, түбін тереңдететін, мұз ойғыш және тағы басқалары жұмыс істелінді. Түрі мен конструкциясы бойынша көп мүшелі және әр түрлі қызметтік қосымша мен техникалық флоттық кемелер жатты. Сызықтық кемелер бірнеше порттар арасында кесте бойынша жүзетін кемелер болды. Транспорттық кемелер немесе трампты кемелер әлемдік флоттың жартысын құрайды. Кез келген бос тасымалдармен айналысады. Жолаушы кемелері мен паромдар теңіз көлігімен тасымалдаудың бөлік саласы әдетте сызықтық болып тасымалданады. Теңіз көлігінің шығу тарихы адамның теңізді зерттеу мен игеруі мен қажеттілігі пайда болғанда шамамен біздің заманымызға дейін 6-4 мыңжылдықтарда шыққан. Теңіз кемесі ескекті болған. Біздің заманымызға дейін 3000 жылдықта көп деген 100 жылдықтарда кеме қозғалысының басты болған желкен ойылып табылады. Осылай ең бірінші желкенді кемелер пайда болды. Біздің заманымызға дейін 3-ші ғасырдан біздің заманымыз 5-ші ғасырына дейін Үнді және Қытай елдерінде теңіз сауда етек алды. 19-шы ғасырдың ортасы мен 20-шы ғасырдың басына дейін адамдар ең маңызды ашуларға тырысты. 1958 жылы 19-шы ғасырдың ең бір ірі жылдамдығы 50 км сағатқа жеткен Great Eastern кемесі құрылды. 1912 жылы өзінің бірінші рейсінде әйгілі Титаник болып кетті. 2227 жолаушы ішінен 705 адам ғана құтқарылды. Екінші дүниежүзілік соғыс қарсаңында бу турбинасы мен дизельді құрылғылар пайда болды. Осының нәтижесінде пароходтар әлемдік аренада табылды. Теңіз көлігінің өнеркәсіптік өндірісінің өсуімен халықаралық сауда-саттықтың кеңеюімен бірге дамиды. Теңіз көлігі техникасының дамуы өнеркәсіптің барлық таралымдарында, оның ішінде энергетикалық және машина құрудың қол жеткізулеріне келіп тіреледі. Бұлық машина бірінші механикалық двигательді, өзі жүретін кемелер пароходтарды, іште қыздыру двигателі, теплоходтарды, атомдық реакторлар, атомоходтарды ойлап табуға мүмкіндік берді. Қазіргі теңіз кемелері күрделі инженерлік құрылғылар, олардың кейбір түрлері жүк көтергіштігі 500 мыңға дейін жетеді. Ал басты энергетикалық орнатуының қуаттылығы 73,6 ватт. Теңіз көлігі және оның қызметі ұлттық халықаралық заңдармен реттеледі. 6-шы дәріс аяқталды. 7-ші дәріс. Өзен көлігінің пайда болуы және дамуы. Өзен су көлігі бұл
Жолаушылар мен жүктерді негізгі табиғи, өзендер, көлдер, және жасанды каналдар, су қоймасы, шлюздік өзен бөлігі, су жолдарымен тасымалдайтын көлік түрі. Магистральды су жолдарының ішінде халықаралық, яғни бірнеше мемлекеттер арасындағы ішкі тасымалдар. Мысалы, Дунай, Одер, Рейн, Аму, Парагвай, Нигер, ауданаралық, яғни мемлекеттегі үлкен аудандар арасындағы тасымалдар. Мысалы, Волга, Янцзы, Миссисипи. Және жергілікті, яғни аудан ішіндегі байланыстарды қамтамасыз ету ерекшеліктері бар. Өзен су көлігі елдердегі жыл мезгіліне байланысты, жұмысына қарамастан, басқа көлік түрлерімен салыстырғанда артықшылықтарға ие. Үлкен өзендерде су жолдарынан ұйымдастырудағы шығын темір жол салуда кеткен шығындармен салыстырғанда 8-10 есе аз. Магистральды суларда тасымалдаудың өзіндік құны темір жолдағы тасымалдауға қарағанда 35%-ға төмен. Және автомобильге қарағанда 3-5 есе аз. Адамдар ерте заманнан бері өздерінің қозғалыс жол ретінде пайдаланылады. Месопотамияда, ежелгі Египетте, ежелгі Қытайда желкенді және ескекті кемелер қолданылды. Ресейде суда жүзудің көп ғасырлық тарихы бар. Ежелгі славяндар хабарлама жіберудің табиғи жолы өзендер мен көлдердің жағасына қоныстанған. Славяндар 9-шы ғасырда су кемелерінен Дон, Волга және Каспий теңізінде жүзген. Балтық теңізін Қара теңізбен байланыстырған Волга, Днепр жолдарымен кеме керуендері жүзген. 19-18 ғасырдың басында волоктардың орнында жасанды су жүйелері құрылды. Вышний эволюция, Тихвинская, Маринская және басқалар. 20-шы ғасырдың басында су кемелері ішіндегі бу көлігін іштен жанатын двигатель алыстырды. Өзен су көлігі арқылы жүк тасымалдау 49,1 миллион тоннаға жетті, ал жолаушылар саны 11 миллион адам болды. Флот құрамы әскери кезеңнен кейін саны және сапасы жағынан өзгерді. Орташа қуаттылығы, жүк көтеруі, жолаушылардың сыйымдылығы және кемелер қозғалысының жылдамдығы артты. Су объектілерінің кеме жүзетін су жолдары санатына жатқызу ережесін және кеме жүзу үшін ашық кеме жүргізетін су жолдарының тізбесін бекіту туралы Қазақстан Республикасы үкіметінің 2004 жылғы 29 қаңтардағы 105 қаулысымен кеме жүзу үшін ашық кеме, жүретін су жолдарында мыналар жатқызылған. Ішкі су жолдары жалпы пайдаланымдағы жолдар болып табылады, және олар мемлекеттік меншікте. Оларды күтіп ұстауды, және пайдалануды республикалық бюджеттен қаржыландырады. Және мемлекеттік тапсырысқа сәйкес Өскемен, Семей, Павлодар, Орал, Атырау, Қапшағай және Балқаш қалаларында орналасқан 7 республикалық мемлекеттік қазыналық су жолдары кәсіпорындары жүзеге асырылды. Ішкі су жолдарының күтіп ұстау Қазақстан Республикасының су кодексі мен Қазақстан Республикасындағы көлік туралы, ішкі су көлігі туралы Қазақстан Республикасының заңдарымен және өзге де нормативтік құқықтық актілермен регламенттеледі. Су жолдарының барлық учаскелерінің және шлюздердің өткізу қабілеті қазіргі уақыттағы көлемде жүк тасымалын жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Және оның ұлғаюы үшін жеткілікті резерві бар. 7-ші дәріс аяқталды. 8-ші дәріс. Авиацияның пайда болуы мен дамуы. Авиация француз тілінен аударғанда авис, қос дегенді білдіреді.
Жер маңайындағы әуе кеңістігінде ауадан ауыр аппараттармен ұшуды білдіретін ұғым. Осы аппараттардың ұшуын қамтамасыз ететін қызметтер жүйесі де авиация құрамына енеді. Авиация, азаматтық авиация және әскери авиация болып екіге бөлінеді. Азаматтық авиацияға көліктің санитарлық, оқу, спорттық, арнайы мақсатқа арналған, ал әскери авиациядан әуе күштері, теңіздік, армиялық, әуе шабуылына қорғануға арналған ұшу аппараттары жатады. Адамның аспанға ұшу жөніндегі арманы ерте заманнан басталған. Тасқа салынған қанатты адамдардың суреттері соның дәлелі. Дүние жүзіндегі көптеген халықтардың ертегілері мен аңыздарында аспанға ұшу жөніндегі адам арманы айтылады. 1954 жылы орыс ғалымы Ломоносов серіппе күші мен қозғалысқа келетін тікұшақ моделін жасап, ондай аппараттың ұша алатынын іс жүзінде дәлелдеді. 19-шы ғасырдың аяғында моторсыз ұшатын аппараттар халқыма ұшақтар жасала басталды. 1891-1896 жылдары орыс неміс ғалымы Лилиенталь бірі қатар халқыма ұшақ жасап, бірнешеуімен ұшып та көрді. 19-шы ғасырдың бу машинасын жасаудың қарқынды дамуы бу қозғалтқышы бар ұшақ жасау ісін алып келді. Ресейде теңіз офицері Можайский өз әуеде ұшатын оқ деп атаған осындай ұшатын аппаратпен патент алды. Халқыма ұшақ 1885 жылы жасалды, бірақ ұшу кезінде апатқа ұшырады. 1894 жылы Англияда конструктор Максим бұл машиналары алапат ұшақ жасады. Ол да ұшар мезетте жерге құлап қирады. Француз өнертапқышы Адер жарқанаттың қанатын көзге елестетіп, авион аппаратымен бірнеше ондаған қашықтықты ұшып өтті. 1894 жылы құлады. Бұл сәтсіздіктердің бәрі де негізінен бу қозғалтқыштарының аса ауырлығы мен ұшу талабына сай келмейтіндігі болып жатты. 19-шы ғасырдың аяғында автомобильдерде кеңінен қолданылатын үштен жаңа қозғалтқыштарының жеткізілуі жеңіл әрі қуатты авиациялық қозғалтқышты жасауға жол ашты. Оны ұшаққа алғаш болып америкалық ағайынды механиктер Райт пайдаланды. 1903 жылы 17 желтоқсанда олардың керосинмен жұмыс істейтін қозғалтқышы бар ұшағы сәтті ұшты. Ағайынды Райттар жасаған ұшақтарын жетілдіре түсіп, 1903 жылы сенімді басқарылатын және 1,5 сағатқа дейін ұша алатын күйге жеткізді. 20-шы ғасырдың басында Еуропада, Францияда, Сант-Өз-Дюмон, Фарбе және басқа да бірнеше адамдар ұша жасауға кірісті. 1903 жылы 25-ші шілдеде француз конструктор ұшқышы Блерио өзінің монопланды сұлба жасап, Блерио 11 ұшағын Франция мен Англияда Ла-Манш ұзағы үстіне ұшып өтті. 1909-1914 Гейкел, Слесарев, Стеглау жасаған ұшақтар шықты. 1910 жылы Юрьев Ресейдегі алғашқы тікұшақтың жобасын жасады. Дегенмен бұл кезеңдегі ұшақтардың сапасы аса жақсы болған жоқ. Соның салдарынан көптеген ұшақтар апатқа ұшырап отырды. Ілгері дамыған көптеген елдердің ғалымдары авиация саласында теориялық және тәжірибелік ізденістерге кірісті. 1783 жылы Парижде бірінші әйгілі ұшу болған. Жан-Франсуа Пилатер және Розье мен Маркиз де Орланс Монгольфье ағайындылары ойлап тапқан әуе шарымен 8 километр шыққан. Әуе шары жағылған ағаш отымен қызып, жел бойымен бағыс ұша берген.
1884 жылы Шарль Ренар мен Артур Крепс Ла Франс электр двигателі бар дирижабльде толық басқармалы ұшу жасады. Дирижабль ұзындығы 52 метр, көлемі 1900 метр куб, двигательдік қуаты 81,2 литр болды. Алғашқы жерден көтерілген вертолетті Поль Корнео ойлап тапты. Ол ұшу 1907 жылы болды. Алайда алғашқы практикалық вертолет Фосква 61 Германияда 1936 жылы болды. 21-ші ғасырдың басында коммерциялық авиацияда эксплуатациясы тоқтатылды. Жоғары дыбысты ұшу коммерциялық тұрақсыз болды. Себебі дыбыс барьерін жағымсыз салдарын өту тек мұхит үстінде мүмкін емес еді. Алматы әуежайы 1935 жылы қолданысқа берілді. 1990 жылға дейін қазақ басқармасы құрамына кірді. 1991 жылы 26 сәуірде Алматы аэропорты болып қайта құрылды. 1993 жылдан бері дербес құрылымдық бірлік болып саналды. 1994 жылы ол Алматы аэропорты болып өзгертіліп, оның жұмысын өзінің құқықтық мұрагері Халықаралық Алматы әуежайы акционерлік қоғамы жалғастырды. Халықаралық Алматы әуежайы оңтүстік шығыс Азиядан Еуропаға және Еуропадан қайта Азияға баратын жолдағы ыңғайлы географиялық орталығы орналасқан. Ежелден бері Қытай мен жер шарының өзге елдерін байланыстырып тұрған ұлы жібек жолы біздің қаламыз арқылы өтті. Қазіргі заманғы лайнерлерді қабылдау және олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін 1993 жылы Алматы әуежайында ИКАО халықаралық стандартында лайықты және техникалық жабдықтармен жабдықталған ұшу орталығы салынды. Халықаралық Алматы әуежайы акционерлік қоғамының республикадағы жетекші әуежайларының бірі ретінде жоғарғы статусы сонымен қатар техникалық құрал жабдықтарының үнемі жаңғыртылып отыруы, қызметкерлердің кәсіби деңгейінің жоғары болуын талап етті. Қызметке білікті мамандарды тартудағы жоғары нәтиже, кадрларды іріктеу және орналастырудың тиімді жүйесін пайдалануға бағытталған мақсатты кадр саясаты себеп болып отыр. 8-ші дәріс аяқталды. 9-ші дәріс. Құбыр жолының пайда болуы және сипаттамасы. Құбыр транспорты мұнайды, мұнай өнімдерін және газды шығарылған немесе өндірілген жерлерінен алысқа өңдеу және тұтыну орындарында тасымалдайтын транспорттың бір түрі. Сұйық заттардың ағымы үшін арналған құбыр жолдары коммуникация ретінде ежелден белгілі. Алғашқы 6,5 километр ұзындығы мұнай құбыры 1865 жылы ақшта құрылды. Ресейде диаметрі 100 метр және ұзындығы 12 километр болған алғашқы мұнай құбыры 1870 жылы Балахнинстегі Баку өңіріндегі мұнай өңдеу заводымен байланыстырылды. 1897-1909 жылдары диаметр 200 метрлік құбыр бар. Мұнай құбыры Бакудан Батумиге дейін керосинді тасымалдау жүргізілді. Бұл Шухов жетекшілігімен жобаланған құрылғы еді. Кейінірек жаңа мұнай орындарынан порттар мен қалаларға кішігірім құбыр жолдары салынды. Грозный, Петроводск, Порт, Махачкала, Туха, Досор, Ракуша және тағы басқалары. Көмір отын мұнайды өңдеу жолымен алынатын газды жіберуге арналған кішігірі бағыттарды ескермесек, Ресейде газ құбырлы транспортты болмады деуге болады. Газ өнеркәсібі аймағында магистральды және жергілікті газ құбырлары болды. Қазіргі құбыр жолдарының транспортының техникалық базасы күрделі және әртүрлі. Құбыр жолдары транспортының техникалық
Қамсыздануының негізгі элементтерінің бірі болып мыналар саналады. Олар құбыр жолы, яғни электроқорғаныс құрылғылары мен байланыс желілері бар. Жалғанған және изоляцияланған құбырлардан тұратын магистраль. Олардың сызықты бөліктері өзендер, көлдер, автомагистраль арқылы өтетін жер үсті және жер асты құбырлары. Сұйық немесе газ тәріздес өнімдерді негізге немесе аралық станциялардың түріндегі құбырлар бойынша транспорттау үшін арналған. Және де компрессорлы станциялар бар. Жөндеу кезіндегі жеке учаскелердің жаб және параллель немесе қиылысқан магистральдарды бөлу немесе қосу үшін арналған құрал сызықтық торап деп аталады. Мұнай құбырларын техникалық қамсыздандыру кешенінде мұнайды газсыздандыруға және сусыздандыруға мұнайдың қою түрлерін қыздыруға арналған құрылғылар кіреді. Алғашқы газ құбырларының магистральдарында 12-25 атом жұмыс қысымы ұсталынды. Кейінірек ол 2 есе өсті. Магистральды құбырларды қолданудың үлкен маңызы бар. Ол мұнай өнімдерін және газды кез келген бағытта толассыз аз шығын жұмсап, тасымалдауды қамтамасыз етеді. Қазақстанда құбыр транспортының дамуы мұнай және мұнай өндіру, өңдеу, газ өнеркәсібінің жедел қарқынымен өркендеуімен байланысты болып отыр. Дүние жүзіндегі ең ірі мұнай құбырларының бірі 1960-64 жылдары Ресей, Польша, Германия, Чехословакия және Венгрия бірлесіп салған Дружба мұнай құбыры ұзындығы 5000 километрге жуық болды. 9-ші дәріс аяқталды. 10-ші дәріс қалалық көлік. Қала транспорты халық пен жүктерді қала мен қала маңы территорияларында тасымалдауды жүзеге асыратын әр түрлі көлік түрлерінің кешені. Қала транспорты өндіріс аудандарынан алыс массалық демалыс аймақтарымен қоса бүкіл қала агломерациясына қызмет көрсетеді. Қала транспорты қала шаруашылығының маңызды саласы болып табылады. Қазіргі кезде қалалық транспорттың негізгі құралы ретінде автокөліктер, автобустар, трамвайлар, троллейбустар, метро, өзен, немесе теңіз кемелері қолданылады. Автомобиль, рельсіз, жолмен, жүк және жолаушылар тасуға арналған машина. Автомобиль түрлері атқаратын қызметіне қарай автомобильдік транспорт, арнаулы және жарыс автомобильдері болып бөлінеді. Соның ішінде негізгісі транспорт автомобильдері. Олар адам және жүк тасуға арналған. Автомобильдер тиісті жабдықтармен жабдықталып, көше сыпыру, өрт сөндіру, жүк тиеу, түсіру жұмыстары сияқты кейбір өндірістік операцияларды атқаруға пайдаланылады. Мысалға автокран, автокомпрессорлар, өрт сөндірушісі машиналар, көшпелі жөндеу шеберханалары. Жарыс автомобильдері спорттық жарыстарға арналған транспорттық автомобильдерді жолаушылар және жүк автомобильдері болып бөлінеді. Жолаушылар автомобильдерінің жеңіл автомобильдерге автобус сияқты түрлері бар. Жеңіл автомобильдер жеке жолаушылар тасуға арналған. 2-8-ге дейін кісі отыратын орны болады. Жеңіл автомобиль қорабының типіне қарай лимузин, кабриолет, фаэтон болып бөлінеді. Тасымалдау түрі бойынша барлық қалалық тасымалдау құралдарын және жүк жолаушылар тасымалына бөлуге болады. Жүк тасымалдаулары қала аймақтарында, қала аймағында ортақ бөлігінен
автокөліктермен іске асырылады. Жүк тасымалдың біраз бөлігі қалалық темір жол, жүк поездар, жүк кемелері, трамвай және троллейбуспен жүзеге асырылады. Қалалық транспорттың күрделі бөлігін жолаушы тасымалы алады. Революцияға дейінгі Ресейде жолаушылар транспортының негізінде гужевой транспорт ретінде қолданылатын 40 жылғы алғашқы тізбекті арбалар пайда болды. 19-шы ғасырдың 70-ші жылдарында электрлік трамвайларды қолдану мүмкіндігі туды. Электрлік трамвай Петербургте 1880 жылы, ал Киевте 1892 жылы сынақтан өтті. Жолаушыларды жаппай тасуға автобус пайдаланылды. Автобус 9 және одан да көп жолаушыға арналған қоғамдық пайдаланудағы автомобильдер. Алғашқы автобус 20-шы ғасырдың басында шығып, бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде кеңінен тарады. Пайдалану мақсатына қарай автобус қалалық, қаламаңылық, қалааралық жергілікті болып бөлінді. Қалалық автобустың бірнеше есігі, орындықтары, жолаушылар түрегеп тұратын алаңдары болды. Қаламаңындағы автобуста түрегеп тұратын алаң шағын болды. Оның есесіне орындық саны көбейтілді. Қала аралық автобус қатты немесе жұмсақ орындықтармен жабдықталды. Сонда жылытқыш және желдеткіш жұмыс істейді. Жергілікті автобустар көбінесе село аралық жерлерде аудан іші және аудан аралық маршруттар бойынша жолаушылар тасиды. Такси, таксомоторлар жүрілген жолға таксометрдің көрсетуі бойынша ақы ұстап, жолаушылар және жүк тасымалдауға арналған автомобильдер. Алғашқы такси 1903 жылы Лондонда, ал 1907 жылы Петербургте пайда болды. Трамвай ағылшын тілінен аударған кезде трам, вагон, арба, вай жол дегенді білдіреді. Контактілік сым арқылы келетін электр энергиясымен қоректеніп, рельс жолмен қозғалатын моторлы вагон. Трамвайдың алғашқы нұсқасы болып 1876 жылы орыс өнертапқышы Пиротский ұсынған электр двигателі бар рельстік экипаж саналды. 1880 жылы тұрақты тоқпен қоректенетін күштің электр двигателі бар вагонды құрастырып, сынаудан өткізді. 1881 жылы Рихтель Вельді жылдамдығы 30 км сағат болатын 20 орындық вагон пайдалануға берілді. Ресейде 90-шы жылдардан бастап трамвай жүйелі түрде пайдаланылып бастады. Қазіргі трамвай шаруашылығы күрделі комплекс болып есептеледі. Оның құрамына рельс жолы, автоблокировкалау жүйесі, күштік тарту желісі, жылжымалы құрам мен қызметтік жүйе жатады. Трамвайды энергиясымен қоректендіру күштің тарту желісі арқылы жүзеге асады. Айнымалы тоқ қосалқы күштің тарту станциясы арқылы тұрақты кернеуге түрленіп, контактілік желіге беріледі. Ал моторлары вагонның контактілік жел сым бойымен сырғанайтын тоқ қабылдау тетігі болады. Кері сым ретінде рельс пайдаланылды. Троллейбус ағылшын тілінен аударғанда контактілік сым, роликті тоқ қабылдағыш және бус автобус дегенді білдіреді. Транспорттың контактілік сым арқылы келетін электр энергиясымен қоректеніп, жер бетінде рельсіз жолмен қозғалатын түрі. Ол 19-шы ғасырдың 80-ші жылдарынан бастап Германияда пайдаланыла бастады. СССР-де алғашқы троллейбус 1933 жылы жасалды. Москвада троллейбус 1934 жылы жүре бастады. Троллейбусты негізгі электрлік жабдықтарына тұрақты тоқтың күштік тарту двигателі, компрессор жетегі, желдеткішпен генератор арқылы, әрі сигналдық аппаратуралар мен және оның механикалық бөліктеріне трансмиссия, жүрістік бөлік, басқару тетігі жатады.
Рельс жолдары қажет етпейтіндіктен басқаруға икемді болуы троллейбустың трамвайдан артықшылығы болса, арзан электр энергиясын пайдалануы зиянды, газдың болмауы оның автобустан артықшылығы болып табылды. Контактілік жүйенің аспалы екі сымнан құралған күрделі болуы сапалы жолды қажет етті. Троллейбустың жоғарыда аталған транспорт түрлерімен салыстырғандағы кемшілігі болып табылады. Қазіргі кезде троллейбус еліміздің көптеген ірі қалаларында қала транспорты ретінде пайдаланылады. Сондай-ақ ол қала аралық маршруттарда пайдаланылады. 60-70 орындық 2 осьті троллейбустың жылдамдығы 65-70 км/сағатқа жетті. 10-шы дәріс аяқталды.